Ал Ақтау қаласында бүргеден безген бұқара шағымын айтып жатыр. Редакциямызға хабарласқан тұрғындардың сөзінше 8-ші шағын аудандағы үйлердің бірінде паразит қаптап кеткен. Бүрге балалардан баста бересектерді де шаққан көрінеді. Өңірдегі әріптесіміз Жасұлан Мұқаны жағдайда толық баяндайды. Атанасы жүзін көрсетпеуді өтінген мына жас өспірімнің аяғын қан сорғыш жәндік тас талқан етіп шақып тастаған. Бауыр еті бала үшін шырылдаған ана дәрігерлерге барып ем-домын қабылдап жатқан көрінеді. Алайда денедегі жара көбеймесе азаятын түрі жоқ дейді ол. Азаматтар бұған дейінде бүтін бір үйге қызмет көрсететін коммуналдық мекемеге барып бірнеше рет шағымданған. Алайда олардың асығатын түрі жоқ деп налайды. Айымгүл Бекбаева. 18-ші маусым күні арыз тастадым. Осыдан бір апта бұрын. Өткен сәрсенбіде тастадым, бірақ ешқандай шара қолданған жоқ. Балаларымның аяғын жаңа көрдіңіз, біз де неге бардық? 7-ші микрорайондағы дәрі дайындайтынға барып, дәрісін дайындадық. Енді ЖЭК істей алмайтын болса, онда басқа шара қолдансын, басқа жоғарға шықсын. Жылда сол ол деген 3 жылдан көп. Себебі менің қызымның өзі қазір 15-те, ол кішкентай садикке барып жүргеннен бері солай келе жатыр. Бұл мәселемен тұрғындардың күресіп жүргеніне бірнеше жылдың жүзі болған. Үйдің дәлізіне кіргеннен бірге үстімізге өрмеліп, пәтер ішіне ұялап алды дейді олар. Жәндік тіпті жатар орынға да жайғасыпты. Буквально, может быть, недели две назад столкнулись с тем, что... Осыдан екі апта бұрын бүргілер пайда бола бастады. Мен өзім екінші қабатта тұрам, паразиттер үйдің ішінде де жүр. Киім кешектерімізді күнде жуамыз. Сорақысы сол төсек орындарында да қаптап кетті. Внуку два года. Немерем 2 жаста әбден бүргіге таланып болды. Дәрігерге қаралды, олар жұқпалы ауруханаға жатуға жіберді. Осындай болмас үшін ауланы, жертөлені күн жылынған уақытта улап тастауға болмас пет. Біздің шағым айтқанымызды күтіп отыра береме? Ал үйдің тазалығына жауапты серіктестік өкілі аталмыш мекенжайдан 4 шағым түскенін, олау жұмыстары өзінің кезегі келген уақытта жасалатынын айтты. Себебі бұдан да басқа үйлер дәл осында жағдайда екен. Дезинфекциялау жұмыстары сол жақтарда жасалып жатқан көрінеді. Жауапты мекеме осы себептен үлгере алмай жатырмыз деп жауап берді. Біз осыған дейін 8 үйде улау жұмыстарын жүргіздік. Қазір сол жұмыстар жоспар бойынша жасалып жатыр. Мына үйдің кезегі осы аптада келеді. Қазір дезинфекция жасайтын мекемелерді де дұрыс таңдауымыз керек. Себебі кейбірінің қолданатын уы әлсіз болғандықтан 2 жұмыс істеуге тура келеді. Біздің басшылық тұрғындарға жайлы болу үшін бар күшін жұмсап отыр. Паразиттерді құрту жұмыстары жасалатын күнде алыс емес. Осы аптада қолға алынады екен. Қырқына шыдаған тұрғындарға 41-ні шыдас беруден басқа амал жоқсың айлы. Алайда азаматтар кезек күтуге наразы. Жауапты мекеме жәндіктерді тезірек олап кетсін дейді олар. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулетұлы, Алматы телеарнасы, Маңғыстау облысы.